Армысыздар ағайын, ислам әлемдегі жаңалықтармен қысқаша таныс болыңыздар. Бас мүфти Түркия Дін істері министрлігінің жұмысымен танысты. 198 шәкірт арнайы сертификатқа ие болды. Мекке қаласында ірі бейнебақылау орталығы ашылады. Ыстық өткізбейтін хиджаб жасап шығарды. Қазақ жігіті Google компаниясының аға инженері болып тағайындалды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас мүфти Ержан Қажымалға жылы Түркияға жасаған ресми сапарында Дін істері министрлігінің жұмысымен танысты. Министрліктің басшысы Мехмет Гөрмес ұжымның жұмысымен таныстырып, жоспарларымен бөлісті. Ал бас мүфти біз әрқашан бауырлас елмен діни салада тәжірибе алмасуға дайынбыз. Имамдарымыздың біліктілігін арттыруда сіздер үлкен қолдау көрсетіп келесіздер деп алғысын айтып, жылы лебізін білдірді. Әзірет Сұлтан мешітіндегі діни сауат ашу курсының оқу бағдарламасын тәмамдаған әйел шәкірттерге сертификат табыс етілді. Мешіттің бас имамы Серікбай Қажы Сатыбалдыұлы бүгінгі жетістікке қол жеткізіп отырған барша шәкірттерге құттықтау лебізін білдірді. Әзірет Сұлтан мешітінде жыл сайын 400-ден астам жан діни сауатын ашып, қасиетті Құран-Кәрімді түп нұсқасынан еркін оқитын дәрежеге жетеді. Осы жолы әйелдерден құралған 198 шәкірт арнайы сертификатқа ие болды. Әзірет Сұлтан мешітінде бүгін сауат ашу курсын бітіріп отырған үлкен жасты апайларымызды, әпкелерімізді, қарындастарымызды білім деңгейлерін анықтап, келесі дәрежеге, деңгейге өткізу үшін сертификаттар табыстау рәсімін өткіздік. 70 жасқа, 80 жасқа барып қалған апайларымызда белсенді түрде біздің оқу курстарымызға қатынасып отыр. Тіпті бүгін біз екінші деңгейден өтіп, үшінші деңгейлі білім алуға жолдама алып отыр. Үйім мешіт қасында Құдайға тәуба дейм. Мешітте Ақбап ұстаздан дәріс алып жүрмін. Анда-санда науқастанып қалым, тек қана жұма намазынан қалмауға тырысамын. Енді осында дін несін екінші деңгейіне білім алып шықты. Зекет қорының Астана қаласы өкілдігі әлеуметтік жағдайы төмен отбасынан шыққан 22 балаға арнап қайырымдылық дастарханы жайды. Ата-аналарымен келген бүлдіршіндер арнайы құрылған ойын алаңында ойнап көңіл серпітті. Артынша жайылған дастарханнан отырып дәм татты. Сондай-ақ алдын ала әзірлеген сыйлықтар үлестіріліп, қамкөңіл балалардың көңіліне қуаныш ұялатты. Әрқашан көмек қолын созып келе жатқан Зекет қорына ата-аналар да ризашылықтарын білдірді. Қиыншылық көрген жоқпыз осы Зекет қорынан. Осындай көптеген, көп балалы аналарға көмектескен үшін алғысымыз үлкен. Сауд Арабиясы Таяу Шығыста ең жоғары технологиялы және ірі бейнебақылау орталығын ашуды жоспарлап отыр. Бұл туралы шетел баспасөз орталықтары хабар таратты. Орталық 18 мың сыртқы камералармен жабдықталған. Сондай-ақ орталықта қызмет жасауға 1600 арнайы мамандандырылған полиция офицері жұмылдырылған. Аталмыш орталықтың нақты ашылатын уақыты әзірше жарияланбады. Дегенмен жоба қазіргі күнде жол қауіпсіздігін қамтамасыз етуді қолға алған. 22 жастағы Ахмад Ғанема мұсылман әйелдеріне арнап жоғары технологиялы хиджаб жасап шығарды. Кәсіпкер күн сәулесін 80%-ға дейін тосуға қабілеті бар, ылғалданбайтын материалдарды таңдаған. Ол бұған 2 жыл уақытын жұмсағанын айтады. Ал топтаманың атын жайғана салқын және құрғақ хиджабтар деп атауды жөн көріпті. Ғанеманың айтуынша, инновациялық орамалдың ішіндегі ауа температурасы стандартты маталардан жасалған хиджабқа қарағанда 12-13 градус төмен болады. Нью-Йорктегі Google компаниясында 2 жылдан бері қызмет атқарып келе жатқан Ғалымжан Өтеулен бағдарламамен қамтамасыз ету жөніндегі аға инженер болып тағайындалды. Бұл жайында оның анасы әлеуметтік желіде қуанышты жаңалығымен бөлісіп, құттықтау лебізін қалдырған. Қазақстандықтарда әлеуметтік желі арқылы отандасымызды жетістігімен құттықтап, ұлына өнегелі тәрбие берген ата-анаға алғыс айтуда. Ислам әлемдегі қызықты мәліметтерді ресми порталымыз Muslim.kz арқылы біле аласыздар. Бізден жағымды жаңалықтар күтіңіз.